Ішкі істер министрі, полиция генерал-полковнигі Қалмұхамед Қасымов халық алдында есеп берді. Жиындағы ақпараттар мен еліміздегі криминогендік ахуалды теріскеліктер онлайн режимде қосылып тыңдайылды. Бұл еліміздің бас полицейінің осы жылы беріп отырған екінші есебі. Биыл Қазақстанда қылмыс деңгейі 15%-ға төмендеген. Қалмұхамед Қасымов полицейлерге кәмелеттік жасқа толмағандардың арасында құқық бұзушылықты болдырмау, адамдардың ішімдікке салынып аяғын шалыс басуына жол бермеу керектігін айтты. Сондай-ақ жолдарда да жағдай тұрақтала бастады. Биылғы жылы жол көлік апатының саны 20%-ға төмендеді. Ал біздің өңірге келер болсақ, бұнда да көрсеткіштер көңіл көншітеді, дейді облыстық ішкі істер департаментінің бастығы Берік Біләлов. Облыстық ішкі істер органдарымен жергілікті полиция қызметінің жүргізген алдын алу шараларының нәтижесінде 2016 жылдың қорытындысы бойынша жалпы қылмыстың саны 10,6%-ға төмендеді. Ал биыл жыл басынан 3103 заңбұзушылық тіркелді. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 30%-ға төмен.